Ұзақ бойы хабарласпаған досқа арнау. Достым, сен алаңдама. Сенің маған хабарласпай қоюыңа, менің саған хабарласпай қоюыма біздегі достық сезімнің өзгеруі кінәл емес. Қайта біздің өмір сүру ортамыздың өзгерген себеп болды. Тек қана біздің бір кездердегі дос болғанымыз есімізден көтеріліп кетпес екен деп тілеймін. Біз үнемі бір-біріміздің жанымызда жүре бермейміз. Қазір тіпті SMS жазу деген атымен жоғалған. Әркім өз басындағы қуанышы мен қайғысын бірінші болып сенімен бөлісуге мұршасы жоқ. Жүректегі достық сезім салқын тартып қалған тәрізді. Біз бірге ас шалмаймыз, бірге қалжың айтып жадырап күле алмаймыз. Тіпті бұрынғы өз армандарымыз бен қиялдарымыздың әлемінен қашқын болып жүрген сияқтымыз. Сол сезімдерге бетпе-бет келген кезде жерге кіріп кетердей болып ұялып кетеміз. Барлығымыздың өз тағдырымыз бар, жаңа ортамыз бар, жаңа достарымыз бар. Мүлде жаңа жұмыстарға жегіліп бейтаныс адамдар қасымызда жүреді. Олар біздің жаңа қуаныштарымызбен жаңа қайғыларымызды бөлісіп, ортақтасады. Кейде жалғыз қалғанда сол баяғы достарыңды сағынасың. Кейде тіпті үйде қоқыстар арасында жатқан кішкентай кір басқан сыйлықтар да сол бір үзік-үзік елестерді ойға салады. Ол дәл сенің, бұл елестер, бұл сағыныштар сен туралы. Бүгінгі күнде сол достардың барлығы әлемнің әр түкпірінде жүр. Бірақ бір уақытта бір ауамен тыныстап. Кейде ғаламтордағы жаңаланып тұратын жеке парақшаларға салынған суреттер де әрбір минуттың, әрбір достың тыныс тіршілігінен дерек бере жатады. Кейде бір ауыз қолтаңбаң, кейде жазылған бір блоктан оларды танып аласың. Міне осындай дүниелерге қарап, сендердің алыс шақтарда жақсы үстіне жақсы бола түсіп, бақытты болған үстіне бақытты болып жүргендеріңді көремін. Достым, егер күндердің күнінде жолымыз түсіп жүздесу бұйырса, немесе оқияттан көлік кептелісінде машина тізгінінде отырып, әуежайда асығып бара жатып ұшырасып қалсақ, сол баяғы сезімдер лап етіп жүректе жана кетеді. Досым, жүздесіп жатсақ тосқырама, есіңде болсын, бәрі өзгерген жоқ. Біздің қастерлеуге тиісті сезімдеріміз әлі сол күйінде жүректің түкпірінде жатыр. Достарымды, шын достарымды сағындым.